Лос-Анджелесте Оскар 2020 сыйлығын табыс ету салтанат өтті. Бил Америка кино өнер академиясы 92-ші рет берілетін жүлденің жең пазарын 24 номинация бойынша анықтады. Белгілі болғандай, жылдың ең үздік фильмдері номинациясында бағы жанған режиссер Пон Жун Хонның «Паразиты» туынысы атанды. Ал «Джокер» триллеріндегі Хуакин Феникс ең үздік актер атанды. Әлемдегі беделді сыйлықтардың бірі болған Оскар сыйлы жайында алдағы бейнематериалда. Кино саласында өзіндік іс қалдырған Оскар сыйлығы Ақыштың Лос-Анджелес қаласында өтті. Шара осымен 92-ші рет ұйымдастырылуда. Онда көптің көңілінен орын алған кинолар мен киноны жасаушылардың есімі анықталды. Белгілі болғандай, жылдың ең үздік фильмдері номинациясында жолы болған «Паразиты» картинасы атанды. Онымен қоса, ол ең үздік сценарий мен ең үздік шетел фильмі атағына да ие болды. Ал үздік режиссер жүлдесі «Паразиты» туындысының режиссері Пон Джун Хоға бұйырып отыр. Осылайша бір ғана картина 4 мүсінді қанжығасына байлаған. Рахмет, бұл мен үшін үлкен мәртебе. Картина кино тарихында ойып тұрып орын алды. Қуанышында шек жоқ. Бұл саладағы барлық жаңа бағыттарды қолдаймын. Ұжымымыздың еңбегі еленді. Ойымдағыны жүзеге асыру үшін қол үшін созғандарға алғысым шексіз. Ал «Джокер» триллеріндегі Хуакин Феникс ең үздік актер болса, екінші пландағы үздік актер Брэд Питт атанды. Киноакадемиктер Квентин Тарантинаның «Однажды в Голливуде» картинасындағы еңбегін жоғары бағалады. Ал үздік актриса номинациясында «Джудидегі» Рене Зельвегер танылды. Айтар алғысым шексіз. Өзімді 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар деп есептемеймін. Залда отырған барлық әріптестерімді киноға деген махаббат біріктіреді. Рөлдерді шынайы сомдап, барымызды салғандағына еңбегіміз бағаланады. Әрі қоршаған орта мен тіршілік атаулына пайдасын тигізе аламыз. Долби театрында өткен Оскар сыйлығын тапсыру рәсімі әлемнің 200-ден астам елінде тікелей эфирде көрсетілді. Шара 3,5 сағатқа созылды. Жалпы номинаттарды іріктеу рәсімі қаңтардың 2-сі басталды. Ал олардың нақты тізімі 13 күні белгілі болды. Дауыс беру болса қаңтардың 30-нан ақпанның 4 аралығында өтті. Арайлым Жақсылыққызы, Әсел Абдыхалықова, хабар 24.